Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. 10-ші дәріс статистикалық физика және термодинамика пәні бойынша тақырыбы энтропия және оны күйлер ықтималдығымен байланыс. Қарастыратын сұрақтарымыз канондық үлестіру параметрлерінің физикалық мағынасы, энтропияның күйлер ықтималдығымен байланысы. Канондық үлестірудің модулі тетаның мағынасы Т абсолют температураны беретіндігін көрсетейік. Ол үшін алдымен канондық үлестірудің тета модулінің термодинамикалық температураның екі қасиетіне ие екендігін дәлелдейік. Температурасы бірдей термодинамикалық жүйелер өзара тепе-теңдікте болады. Екінші қасиеті температураға кері шама жүйенің дельта Ку жылу мөлшерін өзгертетін интегралдық көбейткіш болып табылады. Дәлелдейік, үлестіру функциялары мынадай екі изотермиялық жүйемен берілсін деп есептейік. Яғни екі изотермиялық жүйенің үлестіру функциясы берілген. Егер екі жүйені байланыстырсақ, олардың әсерлесу нәтижесінде энергия алмасулар басталады. Бірақ H1 плюс H2 шамасы тұрақты болады. Екі жүйе біріккен жағдайда үлестіру функциясы, яғни олардың көбейтіндісімен сипатталады екі функцияны. Так, жазатын болсақ, алдыңғы өрнектен WX1 мен WX2-нің орнына мәндерін қойып, біз келесі өрнекті аламыз. Жүйелер тепе-теңдікте болғанда, H1 бөлінген θ1 плюс H2 бөлінген θ2 шамасы тұрақты болады, және H1 плюс H2 қосынды тұрақты болуы үшін θ1 мен θ2 өзара тең болу керек. Сонымен өзара әсерлесетін θ модульдері бірдей, тепе-теңдік қалыптағы жылулық контактідегі жүйелерден құрылған жаңа жүйе де тепе-теңдік қалыпта болады. Термодинамиканың жалпы түрде жазылған бірінші бастамасын мына түрде жаза аламыз. Мұндағы АК жалпылама күшті, кішкентай АК жалпылама координаталарды береді, немесе сыртқы параметр деп атаған еді. Яғни осы өрнекті біз тетаға бөлетін болсақ екі жағында, және оны дифференциалдау нәтижесінде оның белгілі бір функцияның толық дифференциал болатындығын дәлелдейік. Ішкі энергия мен сыртқы жалпылама күш үшін түрлендіру жасай отырып, біз келесі өрнекке өтеміз. Яғни бір бөлінген тета көбейткіші жүйенің жылу мөлшерінің дельта Q өсімшесінің интегралдауыш көбейткіші болған. Демек, канондық үлестірудің тета модулі абсолют температурамен сәйкес келеді. Бұрынғы дәрістерден тета теріс шама болуы мүмкін еместігін білеміз. Сондықтан тета параметрін абсолют температурасының статистикалық аналогы немесе статистикалық температура деп атайды. Әрі қарай энтропияның байланысын көру үшін біз мынадай өрнекті аламыз. Еркін энергияның қатынасынан төмендегі өрнекті алуымызға болады. Мұндағы пси және тета параметрлері уақытқа тәуелсіз деп есептейтін болсақ, біз алдыңғы өрнекті келесі түрде бере аламыз. Канондық үлестіруден пси минус h бөлінген тетаның үлестіру функциясының логарифміне тең екендігін білеміз. Олай болса, осыны қоя отырып, бірінші теңдеуді жазатын болсақ, мұнда S энтропияның, яғни үлестіру функциясының логарифм арқылы жазылған өрнегін көруімізге болады.
мында интеграл не бойынша алынған жалпы фазалық кеңістіктің көлемі бойынша алынып отыр. Егер орта шаманың анықтамасын пайдаланатын болсақ, онда бізде энтропиямыз минус к логарифм омега x-тен тәуелді функция деп жаза аламыз. Яғни энтропия ықтималдық тығыздығының логарифмінің орта мәнімен сипатталады. Үшінші өрнектен энтропияның жүйенің механикалық параметрінің орта мәні ғана емес, таза статистикалық табиғаты бар екендігін көреміз. Не сондықтан осы уақытқа дейін энтропияны өлшейтін құрал жоқ. Энтропия жайындағы дәл және толық мәліметтерді кванттық теорияның негізінде ғана алуға болады. Жүйенің дискреттік күйлерін қарастыруға көшіп, яғни үшінші өрнектегі энтропияны сипаттайтын ықтималдық тығыздығының логарифмінің орта мәнінің орнына жүйенің дербес микроклерінің ықтималдығына ауысатын болсақ, яғни бізде энтропияның өрнегі төмендегідей жазуға болады. Яғни микроклердің ықтималдығының логарифмі арқылы жазып тұрмыз. Яғни мұндағы n жүйенің барлық мүмкін болатын күйлерінің санын көрсетеді. W деп отырамыз, ішкі күйлердің ықтималдығы, яғни i жүйе болатын болса, күй болатын болса, осылардың ықтималдығы. Енді жүйенің барлық n микроклердің ықтималдығы бірдей деп есептесек, онда оқиғалардың толық жүйесі шартынан W-ді бір бөлінген n деп ала аламыз. Яғни ықтималдық барлық мүмкін күйлердің кері шамасына тең деп қарастырамыз. Осы жағдайда энтропиямыздың шамасын біз төмендегідей жаза аламыз. Яғни орнына қою арқылы W-дің орнына бір бөлінген n мәнін қойсақ, осы жерде бізде k логарифм n-ға тең болып тұр энтропиямыз. Яғни жүйенің энтропиясы оның барлық мүмкін микроклер санының логарифміне пропорционал шама болады. Ал берілген микроклерді сипаттайтын жүйенің барлық микроклерінің саны термодинамикалық ықтималдық деп аталатындығы белгілі. Яғни n-ді W-ға ауыстырып жазатын болсақ, термодинамикалық ықтималдық, онда бізде энтропиямыз S-тен K логарифм омега W-тыны береді. Яғни бұл бізге белгілі Больцманның қағидасын береді. Жүйенің макроклерінің энтропиясы термодинамикалық ықтималдықтың логарифміне пропорционал. Бірақ көптеген есептерде энтропияның өзі емес, оның өзгеру шамасы ғана қажет болады. Бұл жағдайда энтропия жүйенің фазалық кеңістікте алатын көлемінің логарифмімен анықталады. Яғни S тен K логарифм дельта гамма. Осылай анықталған энтропия жүйе күйлерінің функциясы болады және аддитивтік шартты қанағаттандырады. Ал термодинамикалық ықтималдығы жоғары күйге үлкен фазалық көлем сәйкес келеді. Демек, ол күйдің энтропиясы да үлкен болады. Жүйе өздігінен тек тепе-тең емес күйден, тепе-тең күйге ғана өте алатындығынан қайтымсыз процестердің энтропиясы өседі. Тепе-теңдік күй термодинамикалық ықтималдықтың максимум мәніне, яғни энтропияның үлкен мәнінде ғана бола алады. Осылайша біз энтропияның жүйенің ықтималдығымен байланысты екендігін, яғни оның күйімен байланысты болатындығын көріп отырмыз. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.